Шымкентте жыл басынан бері 13 мың адам жүргізуші куәлігін ала алмады. Жауаптылар жол жүру ережесі 3.0 жаңа жүйесін енгізе отырып, теориялық емтихан тапсырудың қиындай түскенін атап өтті. Жаңа бағдарлама үміткердің дене қимылдарын оқуға, тестілеу үдерісінің аудио және бейне жазбаларын жасауға мүмкіндік береді. Сондай-ақ емтихан тапсыру кезінде клиент биометриялық деректер бойынша сәйкестендіріледі. Бұл бөгде адамдардың емтиханға кіруіне тосқауыл болады. Бұл жүйе шамамен 1 жыл бұрын енгізілген. 11 айдың қорытындысы бойынша аталған бағдарлама арқылы 40 тестілеу нәтижесі жойылған. Бізде 13 мыңға жуық адам бұл тесттен өте алмаған. Неге десеңіздер, бізде осы жол жүру ережесінің 3.0 бағдарламасы қосылған. Ол жерде аудио-видео жазбаларының барлығы түсіріледі. Тестілеу уақытында сәйкестену кездерінде жан-жаққа қарау кемшіліктері, сондай кемшіліктері орын алған. Және жалпы сол кемшіліктермен олардың результаты жойылған. Айта кетейік, үміткер жүргізуші куәлігін алғаш рет алу үшін теориялық және практикалық емтихан тапсыру керек. Бүгінде Шымкентте 3 мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Олардың екеуінде практикалық емтихан тапсыратын автодром бар. Қала тұрғындарының жүргізуші куәлігін алудың бұл жүйесіне көңілі тола ма, сұрап көрдік. Дұрыс қой, енді мысалы біз кезінде оқыдық, 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл оқыдық бір форманы алу үшін. Қазіргілер оқымайды, ала салады, оны оқу керек. Жалпы сұрақты өте қатты қиындатып жіберген, тіпті керек емес сынақтар өте көп арасында, менің ойымша. Вождениеден былай оңайлатып береміз, ақшаңды берсең деген секілді нәрселерді естіп жатырмыз. Барлық сұрақтарын оқып, правадан да вождениесінен де өзің дайындалсаң, ол өте оңай деп ойлаймын, өйткені мен тесттен де вождениесінен де бірінші попыткадан өтіп кеткенмін екеуінен де. Жалпы 11 айдың қорытындысы бойынша 40 мыңға жуық шымкенттік жүргізуші куәлігін алуға өтініш білдірген. Оның 23 мыңы емтиханды сәтті тапсырған. Лаура Бабас, Мирас Ашенов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.